Сударала орнасында жаңалықтар студияда мен Мадина Ерқыза. Алдымен аңдатпа. Орталық алаңда ойын-сауық тоқтатылады. Бұл кәсіпкерлікке кедергі келтіру емес, көлеңкелі бизнесті бөгеу. Қала әкімі аппарат кеңесінде осындай ой айтты. Өңірімізде жаңа оқу жылы қарсаңында мектептердің дайындығына кешенді мониторинг жүргізу басталды. Оқу нысындарына хал ахуал мен талаптарға сәйкестігін мен Қарагөз Мұқатова баяндаймын. Таеквондодан Бішкек шаһарында өткен әлем біріншілігінен Қостанай жасөспірімдер елге оралды. Өткен додада спортшыларымыз қалай өнер көрсетті? Алғаш әсерлері қандай? Толық тақтатын Дәуіт Байғоныс. Қала орталығында балаларға арналған ойыншық көліктерді жалға берушілер емденіп алған жер енді тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне тиесілі болмақ. Ал кәсібін жүргізуді тоқтатпағандар 14 тамыздан бастап айыппұл төлейді. Қала әкімі барлық бизнес өкілдері өз кәсіптерін заң аясында іске асыру керек екенін айтады. Облыс әкімдігі және сити орталық алаңындағы 12 гектарға жуық жер бұдан былай Қостанай қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің балансында болады. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 463 бабына сәйкес аталған аумақта заңсыз кәсіп жүргізіп отырған азаматтар айыппұл арқалайды. Полиция сможет применять статью. Қалалық полиция бөлімі осы мәселемен үнемі айналысуы қажет. Тұрғындардың көбісі жеке кәсіпкер ретінде тіркелмеген, ешқандай салық төлемейді. Тек өздерінің велосипед, скутер тағы басқа ойыншық көліктерін жалға беріп ақша тауып отыр. Сол себепті жеке тұлғаларға 15 айлық есептік көрсеткіш, жеке кәсіпкерлікке 25, орта кәсіпкерлікке 40, ал ірі бизнес санатына жататындарға 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Қала басшысы бұл әрекетті бизнес саласының жолын бөгеу деп санауға әсте болмайтынын айтты. Мы обратно их не выгоняем вообще. Біз қалада бизнеспен айналысамын деушілерге мүлдем шектеу қоймаймыз. Олар өздерінің кәсіптерін жағажай аумағында жалғастыруына болады. Жақсы жол барымен келсе, біз арнайы аумақ беруге әзірміз. Жер мемлекеттікі және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне тиесілі. Мұндай шешім прокуратура өкілдері жүргізген зерттеу нәтижесінде қабылданып отыр. Екінші жағынан ол жер жаяу жүргіншілерге арналған. Сондықтан оңай олжа тауып жүргендерге осылайша тосқауыл қойылып отыр. Валерий Точев, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Жол көлік оқиғасынан зардап шеккен балалардың саны артып отыр. Көп себептің бірі жас жеткіншектердің өз бетімен мотоцикл, скутер сынды көліктерді өз бетімен айдауы дейді дәрігерлер. Облыстық балалар ауруханасының травматология бөлімі лық толы, жаз мезгілінде бұл қалыпты жағдай десе де, оны жарақат алу деңгейі биыл өте жоғары. Облыстық балалар ауруханасының травматология бөлімінде бос орын жоқ. Мұндай жағдай жаз мезгілі үшін қалыпты дейді дәрігерлер. Әсіресе аптап ыстықта балалар ойын алаңдарында көп жарақат алады. Мысалы, шілде айының өзінде күніне келіп түсетін пациенттер саны 80-ге жеткен. Өте көп бала түрлі жарақаттармен түсіп жатыр. Өкінішке қарай травматология бөлімі лық толы. Балалар сыймай жатқандықтан басқа бөлімдердің палатасына жатқызуға мәжбүрміз. 40 орындық жерде 47 бала жатыр мысалы. Мирас Елжасовтың сөзінше, соңғы уақытта балалардың жол көлік оқиғаларына тап болып, ауыр жарақат алып жатқан жағдайлар жиіледі. Бірі жүгіріп шықса, енді бірі велосипедпен жолға шығып қалып жатады. Көбіне ауылдық жерлерде жас жеткіншектер мотоцикл, скутер сынды көліктерді өз бетімен айдап, аса ауыр жағдайға түсіп жатады. Маусым шілде айлары аралығында ауруханаға 16 жасқа дейінгі 12 бала түсіп үлгерген. Хоть и количество их небольшое. Бұл тек мотоцикл, скутерден зардап шеккен балалар. Саны аз дегеннің өзінде алатын жарақаттары өте ауыр. Бас сүйегі мен миы зақымданады. Аяқ қолдары сынып, тіпті кейде ішкі құрылыстарына да зиян келіп жатады. Оның ішінде көк бауырдың жарылуы өте қауіпті. Биыл пациенттердің ішінде кірпі тістеп жылан шаққандар да бар. Тіпті тиіннен келетін қауіп бар екенін ескертеді дәрігерлер. Ал жылан шағып алған қыздың жағдайы аса ауыр болған. Проводилось большое мероприятие, но слава богу, ребенок. Жылан шағып алу жағдайы бойынша көп күшім салды. Дәрігерлер барын салды. Абырой болғанда баланың жағдайы тұрақталды. Бөлімшеге қайтадан ауыстырдық. Қазір ота ем жоспарланып отыр. Саусағын сақтап қалу үшін тері пластикасы жасалады. Сондай ақ жарты жылдың ішінде 18 бала терезеден құлап ауруханаға түскен. Соңғы жағдай Қостанай қаласында Урицкий көшесінде орын алды. 5-ші қабаттан бала құлап жансақтау бөліміне түскен. Ертең ота жасалмақ. Дәрігерлер ата-аналарды барынша мұқият болуға шақырады. Валерий Тошев, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы.
Тағы бір оқиға 5-ші шілдеде болды. Сағат түнгі 02:40-та облыстық төтенше жағдайлар департаменті кезекші қызметіне Жітіқарада нөмірі 9-ші орта мектепке қарама-қарсы орналасқан қараусыз қалған профилактория ғимаратының 5-ші қабатының терезесінен 2007 жылы туған қыз баланың құлағаны туралы ақпарат келіп түсті. Жәбірленуші терезеде темекі шегіп отырған, кейін бас айналып құлап кеткен. Бел омыртқасы мен қабырғасы сынған, қазір ол Жітіқара аудандық ауруханасының травматологиялық бөлімшесіне жатқызылды. Жағдай тұрақты және бақылауда деп хабарлайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа оқу жылы қарсаңында мектептердің дайындығына мониторинг жүргізу жұмыстары басталды. Тексеріс 3-ші тамыздан 14-ші тамыз аралығында өтеді. Білім беру ұйымдарының өрт қауіпсіздігі, санитарлық-эпидемиологиялық гигиеналық талаптарға сай болуы кешенді бақылау жұмыстары арасында тексерілді. Әріптесім Қарагөз Мақатова бақылау комиссиясының құрамында болып, жұмыстардың қалай жүргізіліп жатқанын бақылап қайтты. Өңірде 67 білім беру ұйымына кешенді бақылау жұмыстары жүргізіледі. Оның ішінде 28 нысан толық тексерістен өтті. Мамандар бұл оқу орындарында талаптардың бұзылмауы жыл сайын жүргізілетін тексеру жұмыстарының нәтижесі дейді. Мониторинг жұмыстары барысында білім беру ұйымдарының өрт қауіпсіздігі, санитарлық-эпидемиологиялық гигиеналық талаптарға сай болуы тексеріледі. Техника пожарной безопасности. Біз өрт қауіпсіздігі, білім беру ұйымдары қызметкерлердің еңбек техникасы жабдықтарын, асханалар мен кабинеттердің жаңа 2023-2024 оқу жылына дайындығын тексереміз. Қаламыздағы номер 115 мектептің жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары алдын ала басталған. Мектеп директоры Кенжебек Шайхыбековтың айтуынша, кабинеттердің 80% интерактивті панельдермен жабдықталды. Интернеттің жылдамдығы 30 мегабайт секундтан жоғары. Ұстаздардың жұмысын жеңілдету мақсатында барлық кабинеттерге дербес компьютерлер мен принтерлер қосылған. Мектебімізде алдын ала тексеріп өтіп, мектептің оқу жылына дайындығы қарастырылды. Ол үшін мектебіміздің өзі күрделі жөндеуден 2016 жылы өткен, қазір ағымдағы жөндеулер жасалып, мектебіміз толығыменен 2023-2024 оқу жылына дайын. КТЭК жылу энергетикалық қызмет инженерлері Василий Дученко мен Семен Ронжин жылу мен жабдықтау жүйелерін тексерістен өткізді. Жылыту маусымына комбалар мен элеватордың дайындығын қабылдаймыз. Қолайсыз жағдайлар туындамас үшін батареялардан су тамшыларын бөлменің сырланып дайын болуын тексереміз. Батареялар жылыту маусымына дайын. Батареялардың іші сумен айдалған. Толықтай дайын. Дайындық паспортын алдық. Номер 115-ші мектеп оқу жылына дайын деп айталамын. Айта кететін жайт, мамандар мектептердегі олқылықтарды анықтаған жағдайда кешенді бақылау аяқталғанға дейін қайта қалыпқа келтіруге уақыт береді. Валерий Тошев, Қарагөз Мақатова, Алау. Қазақстанда жүргізуші куәлігін алу тәртібі өзгерді. Енді тест тапсырушылар онлайн өтінім берген кезеңде биометриялық тексерістен өтіп тіркелуі тиіс. Теориялық тест тапсыру мерзімінде де бірнеше өзгерістер бар. Бұл сынақтың барынша ашық әрі таза өтуін қамтамасыз етпек, оған қоса жемқорлық дерегінде біршама азайтады дейді құзырлы орындар. Толығырақ келесі сюжеттен білесіздер. Енді қазақстандықтар жүргізуші куәлігін алу үшін биометриялық тексерістен өтеді. Бұл деректер онлайн портал арқылы өтінім берген кезде тіркеледі. Тест тапсырған күні барлығы қатаң бақылауда болмақ, өзгеріс күшіне бүгіннен бастап енді. Жаңа форматта сынақтан өткендер де бар. Олардың бірі 19 жасар Айдар Кужиков. Бүгінгі сынаққа қолдап әкесі де келген. Возможно, для некоторых личностей так. Бұл жаңа заманның талабы деп ойлаймын. Жан жақта бақылау болғанымен өз біліміне ғана сенесің. Өз басым бірінші мүмкіндіктен тапсырдым. Ең бастысы бәрі ашық, әділ өтеді. Өз тапсырды, бәрі өзінің вопростарына, 40 вопростан 37 дұрыс тапсырған бәрі вопростарына. Енді, ну, жа оқыдық, оқып жүріп, осы автодромда жүрді, осы неден бәрі өзі тапсырды, енді ойлаймын енді. Биометриялық сәйкестік тест тапсырушының орнына өзге тұлғалардың кіруінің алдын алады. Тың өзгерістер тек бұнымен шектелмеді. Сынақтан өту мерзімінде де өзгешеліктер бар. Бұрын теориялық білімді тестілеуге бірден 3 мүмкіндік беріліп, олардан да сүрінсеңіз, 3 айдан соң тапсыру мүмкіндігі берілетін. Енді жаңа тәртіп бойынша тек 2 ғана мүмкіндігіңіз бар. Если он не проходит теоретический экзамен, то есть... Екі рет теориялық тесттен сүрінсе, онда үшінші мүмкіндік тек бір айдан соң ғана беріледі. Ал егер практикалық сынақты екі рет тапсыра алмасаңыз, келесісін тек бір айдан соң ғана тапсыра аласыз. Яғни барлығы тек үш мүмкіндік.
Тағы бір ескеретін жайт, егер практикалық тесттің барлығынан да сүрінсеңіз, қайтадан теориясын тапсыруға тура келеді. Мұндай қатаңдатылған шаралар жол көлік оқиғалары мен жемқорлық деректерін азайтпақ, дейді құзырлы орындар. Қымзан Нұрпейісов, Валерий Тойшев, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Хабар соңында спорт жаңалықтары. Қырғызстан астанасы Бішкек шаһарында таэквондодан әлем біріншілігі өтті. Шілденің соңында ұйымдастырылған турнирде қостанайлықтар 8 жүлде жиынтығын жеңіп алды. Бүгінде жас спортшыларымыз елге оралып, оқу-жаттығу жұмыстарына қайта көшкен. Жаттықтырушыларының айтуынша, алдағы уақытта Азия чемпионатына дайындық жүріп жатыр. Спортшылармен тілдесіп қайтқан Дәуіт Байғоныстың сюжетінен көріңіздер. Данияр Есмухамедовтың таэквондомен айналысып жүргеніне 2 жыл. Алғашында бұл спорт түріне қызығушылық танытпаған жасөспірім жаттығу залына әкесімен келіп ойын өзгерткен. Бүгінде спортшымыз республикалық және халықаралық додаларда бой көтеріп жүр. Хёнги базалық техникасынан алтынмен құптаған Данияр әлем чемпионатынан алған әсері ұмытылмас дейді. И вот выпал момент, когда мы поехали на турнир. Маған Бішкек қаласында өткен әлем чемпионатына бару сәті түсті. Жарыстың алдында біз оқу-жаттығу лагерінде біз тыңғылықты түрде дайындалдық. Өткен турнирде мен өз деңгейімді біршама көтердім. Жасқа қатысқан клубтастарым додада жақсы көрсеткішпен оралды деп ойлаймын. 27 елден келген мыңға жуық спортшының басын қосқан бәсеке шілденің 24-і мен 30 аралығында өтті. Турнир 4 күн бойы 6 доян алаңында жалғасты. Қостанай облысының таэквондо федерациясының жаттықтырушысы Сырым Жүсіпхановтың айтуынша, өткен турнирде қазақстандық спортшылар жақсы нәтиже көрсетіп, жалпы командалық есепте 2-ші орынға ие болды. Қазақстаннан 130-дай спортшы бардық, соның ішінде 14 Қостанай облысынан бар. Бізде Қостанайдың жүлдегерлері әлем чемпионы болған Шалбаев Медет және школьная Виктория өздерінің салмақтарына әлем чемпионы атанды. Пойыз берілді оларға. Ал жас чемпиондар өз кезегінде әлем біріншілігіне алғаш қатысқанын айтты. Өткен жарыста алған әскерлері елеулі, дейді Сырым мен Виктория. Менің жасым онда, әлем чемпионатында 34 келі салмақта өнер көрсеттім. Турнирді өткен соң бірден анама хабарласты. Анам өте қуанышты болды. Мені құттықтап жылы лебіздерін білдірген болатын. Турнирде 10-11 жастағы жасөспірімдер арасында 53 келі салмақта күш сынастым. Жекелей спарринг түрінен әлем чемпионы атандым. Бүгінде облысымызда таэквондо спорт түрімен 200-ге жуық жасөспірім айналысады. Турнирден жүлделі болып қайтқан біраз спортшылар ұлттық құрама сапына ілінген. Енді кезекте күзде өтетін Азия чемпионатына дайындаламыз, дейді Қостанай облысының таэквондо федерациясының жаттығушысы Сырым Жүсіпханов. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.